Мемлекеттік күзет қызметі жас сарбаздармен толықты. Абыройлы міндетті өзіне борыш етіп алған 295 сарбаз Алматыда ант қабылда. Олар осыдан бір ай бұрын еліміздің әр өңірден іріктелген сайдың тасындай жігіттер. Арасында 4 спорт шебері, 19 спорт шеберлігіне үміткер бар. Сарбаздардың сапалық мінездемесі де жоғары. Мәселен, 67% орта арнайы білім туралы дипломы болса, 17% жоғары білімді. Ант қабылдаған жастар енді әскери даярлық, жауынгерлік және саптық дағдылар мемлекеттік эталондарды күзету бойынша тәжірибе жинауды бастайды. Бүгін бізге өте маңызды күн, өте жауапты күн болып тұр. Мен жоспарым болған осы оқу бітіргеннен соң осында келем деген тағы да бір себебі осында әкем отан алдындағы борышын өтеген соң жолын қуғым келді.